Қайырлы күн, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Мен Лида Кос, үй аспазымын. Бүгін отбасымның сүйікті асы шампиньонный жасаймыз. Достар, менің каналымда өте көп рецепттер. Онап жатса, каналыма тіркеліп, жазылып қойыңыздар. Бүгінгі тағамның негізгі құрамын видеоның астында описание бөлімінде жазып қалдырамын. Шампиньондарды дайындар алдында салқын сумен жақсылап жуып аламыз. Одан кейін қағаз орамалмен құрғатамыз. Содан соң осылай төменгі жағын алып тастап, барлық шампиньондарды екіге бөліп аламыз, қуыруға ыңғайлы болу үшін. Төменгі жағын негізінен алмай-ақ қойса да болады, бірақ мен осылай кішкене қарайып тұрғаннан кейін олардың бәрін алып тастадым. Мінекей қуыруға ыңғайлап, міне осындай екіге бөліп алдым. Негізінде шампиньондардың өлшемі әр түрлі болады. Менікі орташа, өте үлкен емес, не майда емес. Барлығын осылай екіге бөліп алдым. Қуыратын сковородкамызды алдымен жақсылап қыздырып алуымыз керек. Одан кейін өсімдік майын құямыз, менде күнбағыс майы. Қызып тұрған майға шампиньондарымызды салып қуыра бастаймыз. Негізінен шампиньондар өте тез пісетін көкөніске жатады. Сол себепті алдымен 5 минут қуырамыз. Жақсылап араластырып тұрамыз арасында. Асты күйіп кетпеу керек. Міне осылай арасында 5 минут өткенше араластырып тұрамыз. Күйіп кетпеу керек. Түсін өзгерте бастады. Видеодан көрініп тұрғандай, шампиньондар майды бойына сіңіре бастады жайлап. Бүгінгі дайындалатын шампиньонға сарымсақ қосамыз. Екі тіс сарымсақты осылай алып, езіп аламыз. Негізінен сарымсақты көп адамдар ұната бермейді. Сол себепті бұл да талғамға байланысты. Егер сарымсақтың дәмі ұнамайтын болса, мүлдем қоспай-ақ қоюға да болады. Менің отбасымда сарымсақты барлығы ұнатады. Сол себепті бүгінгі шампиньонға сарымсақты қосамын. Осылай майдалап тура баластар сарымсақты. Чеснока давкамен езіп алуға да болады. Немесе майдалап үккіштен өткізуге де болады. Отбасымның сүйікті асы болғаннан кейін шампиньон біздің үйде жиі жасалады. Бүгінгі дайындалатын шампиньонға қосатын тағы бір ерекшелік ол дәмдеуіштер. Осы жолы мен дәмдеуіштердің құрамын өзгерттім. Яғни, бұл жерде душистый қара бұрыш, тимиан және чили қызыл бұрышын қостым. Осылай ступкада жақсылап езіп аламыз. Ступкада барлық дәмдеуіштер бір-бірімен араласып, дәмдері бір-бірімен үйлеседі. Шампиньонның үстіне туралған сарымсақты саламыз. Жақсылап араластырамыз. Сарымсақ негізінен шампиньондарға ерекше дәм береді. Сол себепті де мен осы қуырылатын шампиньонға сарымсақтарды қосамын. Ерекше дәмдері үйлесіп, екеуінің бір пикантный дәм береді. Шампиньон сарымсақпен біраз қуырылғаннан кейін суын тартады. Осы уақытта үстіне сары май саламыз. Сары майдың да өзіндік атқаратын ролі бар. Яғни шампиньон өсімдік майын бойына тартып алғаннан кейін осылай пісуге жақындаған уақытта үстіне сары май саламыз. Ол да бір-бірімен үйлесіп, өте ерекше дәм береді. Қазанның қақпағы жабулы күйінде шампиньондар тағы да 2-3 минут қуырылды. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, сондай қып-қызыл боп, әдемі боп қуырылды. Енді дәмін тағы да ерекшелендіру үшін үстіне дәмдеуіштерді қосамыз. Жақсылап араластырып, 2 минуттай тағы да қуырылады.
одан кейін шампиньондарымыз дайын болады. Пісуіне 2-3 минут қалған уақытта тұздаймыз. Мен әдеттегідей гималайлық қызғылт тұзды пайдаланамын. Көп салды деп жүрмеңіздер. Бұл жерде менде қасық өте кішкентай болғандықтан 2 қасық салынды. Негізінен жарты шай қасық жетеді. Тағы да араластырамыз жақсылап. Отты өшіріп, енді шампиньондардың қазанда 1-2 минутқа қойып қоямыз. Бүгін дайындаған шампиньондарымыз міне осылай пісіп шықты. Үстін көк шөппен сәндесеңіздер болады. Негізінен шампиньондарды жеке тағам ретінде, ыстық тағам ретінде ұсынуға да болады. Көбіне шампиньондарды гарнир ретінде жеке еттен, балықтан жасалған тағамдарға ұсынады. Сондай-ақ таңғы асқа беруге болады брускеттермен бірге. Иісі енді өте керемет үйдің ішін алып кетті. Дәмінің де сондай болатынына сенімдімін. Достар, менің каналымда рецепттер өте көп. Каналыма тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.